Бассейнге жиі барсаңыз, физикалық қалпыңызды сақтайсыз, әрі өзіңізді өте жақсы сезінесіз. Уақытты тиімді өткізгеннен бөлек, салауатты өмір салтын сақтайсыз. Бассейннің пайдасын толығырақ білгіңіз келсе, видеоны соңына дейін көріңіз. Сіздер үшін бүгін бірнеше негізгі факторды айтамыз. Алдымен арнаға тіркеліп, қоңыраушаны және лайк басуды, сондай-ақ комментарий жазуды ұмытпаңыз. Бассейнде үнемі жаттығудың басты артықшылықтарының бірі жалпы физикалық қалпыңыз жақсара түседі. Яғни өзіңізді жеңіл сезініп, сергек жүресіз, ұйқыңыз да қанық болады. Жиі жүзу арқылы шыдамдылыққа үйренесіз, арқа, қол, аяқ бұлшықеттерін күшейтесіз. Сонымен қатар жарақаты бар адамдар үшін де өте пайдалы екендігін айта кеткен жөн. Бұдан бөлек, бассейндегі жаттығу калорияны жағуға және салмақты сақтауға өте жақсы көмектеседі. Өйткені зат алмасу процесі күшейіп, энергия көбірек жұмсалады. Орташа есептегенде, жарты сағат жаттықсаңыз, жүзу стиліңізге қарай шамамен 200-400 калория жағасыз. Бассейнде тұрақты түрде жаттығу жасау жүрек қан тамырлары жүйесіне де оң әсер етеді. Қандағы оттегі деңгейі көтеріледі, жүрек нығаяды және оның жұмысы жақсарады. Гипертония және атеросклероз сияқты жүрек қан тамырлары ауруларының даму қаупі азаяды. Физикалық тұрғыдан бөлек, бассейнге үнемі барудың психологияға да пайдасы көп. Денеңіз босайды, стресс жеңілдейді, көңіл күй көтеріледі, психикаңыздың қалпы жақсарады. Сондай-ақ жаттығудың бұл түрі жалпы қозғалысты, икемділікті және тепе-теңдікті жақсартуға ықпал етеді. Сонымен қатар бассейн қызығушылықтары ортақ адамдармен қарым-қатынас жасау үшін тамаша орын. Сіз топпен бірге өтетін сабақтарға қатыса аласыз, немесе сондағы ортамен араласудан рахат табуыңыз мүмкін. Қорытындылай келе, бассейнге үнемі барсаңыз, денсаулығыңыз бен жалпы жағдайыңыз жақсы болады. Жүзу бұлшықеттерді нығайтуға, калорияны жұмсауға, жүрек жұмысын жақсартуға, стрессті жеңілдетуге және көңіл күйді көтеруге көмектеседі. Егер сіз физикалық қалпыңызды сақтағыңыз келсе, бассейнге жиі барыңыз. Осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Видео ұнаса және үздіктер туралы біліп, қызықты деректерден хабардар болғыңыз келсе, арнаға тіркеліп, лайк, комментарийді аямаңыздар.